Енді сөредегі өнімнің жарамдылығын, еттің сапасын QR-код арқылы біле аласыз. Сондай-ақ, онда малдың толық өмірлік циклы көрсетілген. Барлық облыста және қалаларда жаңа жоба іске қосылды. Қазір жобаға еліміздегі 1664 мал сою орны, ветеринарлық санитарлық сараптама зертханалары, сауда орындары қосылған. Осылайша елдегі сою және ішкі сауда объектілерінде ветеринариялық санитариялық сараптаманы қатаңдатпақ. Айта кетейік, осы уақытқа дейін QR-код арқылы 117 000-нан астам ветеринариялық анықтама бланкісі және 438 000 сараптама қорытындысы шығарылды. Әр малдың өзінің нөмірі болады. Сол нөмірі арқылы әр қайсына бөлек-бөлек QR-код беріледі. Осы бағдарламаның қажетті жері мынау малды жеке аулаларда союға рұқсат жоқ. Осы жаңағы жеке аулаларда союдың алдын алу, жаңағы осындай болдырмаудың алдын алу несі бойынша осы бағдарлама енгізілді. Бізде мысалы таңертең күнде ет алып келеміз. Бірінші бізде 4 ветврач бар. Бірінші справка тексереді, одан кейін іш құрылыстарын тексереді ізбойды, одан кейін барып етті тексереді, содан кейін барып рұқсат береді. Ол тексерілген кейін сразу бізде мынандай не береді сертификат. Бұл жерде қай жерден шыққаны, қай күні шыққаны, қанша уақытқа жарайтыны бар.